айтамыз. Мына менің Ахметжан құрдасым бастаған қазылар бүгінгі айтыстың финалының қорытындысын шығарды. Төрт ақын финалға жолдама алды. Ол бағанағы өздеріңіздің алдарыңызда айтысқан үш дүркін алтын домбыра иегері Мұхтар Ниязов, айтыстың ақтаңгері Айбек Қалиев, осы Науаидің баласы Мұхтар Қоңырбаев және Алматыдан жаңа Абай атындағы университеттен келдім деп айтысқан Шұғайып Сезімхан, осы төрт ақын қазылардың шешімімен финалға жолдама алды және қазылар жұптады. Сол жұптау бойынша айтыстың алғаш жұбын сахнаға шақырайық. Күнді уақытты созбайық, әдептен озбайық. Сондықтан айтыстың алғашқы жұбы ол айтыстың ақтаңгері арқалықтан келген Айбек Қалиев. Айбек Қалиев ағасымен айтысатын Науаидің жас тұлпары Мұхтар Қоңырбаев. Қарсы алыңыздар тағы да Қазақстан мен Өзбекстанның айтысы. Қан соң халық пенен жас едік біз өнерді дәріптеген, домбыра алып финалға тағы келдік айтыста қайталанар салт пенен. Бірінші айналымда айтысып ем Мұхтардай алтын алған Мұхтардайын ағаммен айтысып ем үш бірдей алтын домбыра алып келген. Тәуелбай өздеріңнің жүйрігіңем, тартынбай бұл финалға шауып келген. Финалда қарсыласым Айбек ағам қазақтың төл өнерін дәріптеген. Айтыстың ақтаңгері атанған ет, қанжама аламанды жарып келген. Сондықтан бүгін мені қолдаңыздар, мен дәрқашан біргемін халықпенен. Толағайдай боп тұрмын тау көтерген, қатар шығып қос бірдей алып пенен. Ай кәрмен аламанға жаспен келген, айналдым айтыстағы әскерлерден. Айбек ағам жаңа ғана айтысып ет, ел оны көзбен көрген, баспен көрген. Талғат ағам тақия сыйлап еді, Айбек ағам шапанын шешіп берді, балдызым деп көңіліне хош көргеннен. Енді сүйтіп футболкамен келіп отыр, таланып болдың әбден жас бөрілерден. Аңғал болған қайран менің Айбек ағам, таланып болдың әбден ашбөрілерден. Тақия беріп шапанын шешіп алып Талғат алдап кетіпті Ташкен көрген. Қызылғымды жайлаған байта келдің, тойына құтты болсын айта келдім. Әйтеке би ұлтымның ұстын еді, жәйән шиін би емес тайпал елдің. Ұлтыма жасап кеткен ұлы қызын келеді, айта бергім, айта бергім. Ассалаумағалейкум қандастарым, шабысына дем берген айта бөлдің. Қандайсыз, яқшымысыз алдыңызға, топымды киіп алып қайта келдім. Ежелден мекен едің ырыс қонған, ырысыңа бағдаулет жұғыс болған. Осы елдің біраз жұрты Қостанайға көшіп барып сол жерге сіңістәбден. Орысы көп өлкені
микрофон өшіп қап өлеңіме. Мен сөйлесем бар ғалам тынышталған, орысы көп өлкеме қазақылық дәнін сеуіп жағдайым дұрысталған. Келін алып қыз беріп араласып, құда боп сол жерменен туыс болған. Бүгінде берекелі ғұмыр кешті, сол жерде ынтымақ пен ырыс қонған. Сіздерге дұғай сәлем алып келдім, Қостанайға көшіп кеткен туыстардан. Сенбедің Мұхтар ақын тасып жүрген, екпін деген ағаларды басып жүрген. Футбол қышаң шықтың деп бұлай тысқа, ағаға артық сөйлеп сасып жүрген. Ежелдің бұл жездіңнің әдеті сол, тапқанын балдыздарға шашып жүрген. Ташкен көрген Талғатты сынап жатсын, жөн болға жөн болар ол істің де расын білген. Бұл науаи, бұл науаи, қадірлеп ердің басын ежелден үлгінеге шашып жүрген. Талғатқа рахмет айтпаймысың, азаматтың басының бәсін білген. Ай, бұл ағам осы елді елеп кепті, қолдаймын деп біздерді көмек кепті. Жаңа ғана Торғайдан сөйлеп еді, бірінші айналым оныма себеп бопты. Енді келіп шығасап Айбек ағам өзбекше сөйлеп кетіп дедек депті. Басыңызға тақия кигізіп ет, басыңызға тақия кигізіп ет, аяған басқа нәрсе елеп кетті. Торғайдың намыс үшін келіп тұрып Ташкенді қорғады ма, не боп кетті? Айтыс деп ағайындар жиылса екен, арқырап өлең жырым құйылса екен, бұл айтыста беретін бас бәйгеге байқасам Кобальт деген сүйінші екен. Финалға шыққан көлік бар үшеуінде бұл ағалар темірден тыйылса екен, мен болсам жаяу жүрген баламын ғой, мен болсам жаяу жүрген баламын ғой, ел көңілі біздерге қиылса екен. Жарайды бұйырғанын көреміз ғой, Мұхтар елді жырымен үйірсе екен, ол машина әйтеуір кімге бұйырса да жаяу жүрген біреуге бұйырса екен. Абайдай шақарға кеп отырсың, елің үшін уайым жеп отырсың, Талғатқа шапаныңды шешіп беріп Айбек аға сахнада бек отырсың. Мен де сенің балдызың боп келемін, осы үшін уайым жеп отырсың. Балдыздарға киім берейін деп балдыздарға киім беріп жатыр ең ғой, маған еңді шешіп берейін деп отырсың. Thank you.
Сен маған не деп тұрсың, жаяу бала? Немене көлік кілті таяудама? Жездіңе не бересің деп сұрайсың? Сендерде болам осы аяу бала? Барымды балдыздарға шешіп бердім, тапқаным бұл өлкеден қаяу ғана. Бәрінде таратамау бөсіп жүріп, жалғанды жалпағынан кешіп жүріп. Бір білмеймін бір бәлеге бастап жатыр, балдыздарым қалған ғой есім біліп. Тағы да бір апасын бермекші ме, жатыр ғой шеттерінен шешіндіріп. Ай, ей, ей, ей. Жұртымның қызыл сегер тақымымың, өнердің есептемен шақырымын. Көлік емес әйтекенің рух үшін, келгенмін қабыл алып шақыруын. Ал мынаның арманы белгілі ғой, машинаға аударды тақырыбын. Өзбекше сөйлегенге өкпелей, өкпелейді, жеткен жері сол шығар ақылының. 300-дің басын қосқан әйтеке би, біздерге айтып кеткен ақылының. Торға емес Астана, өзбек емес, мен өзім Алталаштың ақынымын. Ай, ей, ей, ей. Сөз естіп қор болмаспыз балалардан, алауын қоздатайын шала жанған. Ұлтына еткенісі бағаланған, әйтеке би бабамыз дараланған. Қазақ деген жұртымның басын қосқан, еңбегі тарихымда сараланған. Мен де бөтен емеспін әйтекеге, тараған ұрпақ едім даналардан. Әйтеке би бабамның туған қызын, менің Шақшақ Жәнібек бабам алған. Ай, ей, ей, ей. Әйтеке би болғанда нағашымыз, сізге жиен болармыз шамасы біз. Жиен құрық қазақтың салты емес пе, болады қырық серкешке таласымыз. Ағайын қырық серкеш бермесең де, дәл қазір шабысыма жоласыңыз. Қол соғып қошеметпен шабыт береп, қиқу салып жиенге қарасыңыз. Ай, ей, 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 ей. Мұхтаржан қарсыласың сен бүгінгі, егер де танып алсаң ерлігіңді, ерлігіңді. Сыйластықпен Мұхтаржан өткізейік азғана уақытты кемдігіңгі. Не бересің деп жаңа сұрадың ғой, бағалап сый берейін ерлігіңді. Саған берсем әпкеңіз өкпелемес, ал шешіп берейінші белдігімді.
Мұхтаржан бұл белдікті бекем байлап, әрқашан көрсете бер елдігін дауа. Маған ремен бергенің жақсы болды, шалбарым түсіп кете беретін еді, айқай ақау. Ай, ай, ай. Айбек аға, зерделі зияттысың, сен қашанда қырандай қияқтысың. Екі бірдей балдызға сыйлық бердің. Бағанадан бос сөзден мияқтысың. Финалға шықпай-ақ қой, Айбек аға. Ол кезде боп қаларсың, ұяттысың. Тағы бір балдызыңды жолықтырсаң, жалаңаш қақ кететін сияқтысың, айқай ақау. Ай, ай. Жігітте ойлап тұрсам, өресі бар. Айтылмай қойдауымының кеңесі дәл. Бел шалбарым босап кетеді деп айтты ғой. Ол рас, мұның сондай бәлесі бар. Ышқырын байлай алмай жүріп мұның бүгінгі бас жүлдеден дәмесі бар. Ай-ай-ай-ай. Алаштың аялаған шын мұратын, қазақтың басын қосып бір қылатын. Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би, тағлымды тарихтан білдік атын. Үш абызым ошақтың үш бұты ғой, ешқашан өшірмеген бірлік отын. Бүгінгі тойы болған Әйтеке би, екі сөзбен ер құнын тындыратын. Тәуке хан кеңесіне мүше болып, танытқан алталашқа үлгілатын. Атақты жеті жарғы заңын жазып, бабамыз құқықтың да білді затын. Кіргізіп сүйек құнын, өнер құнын, заңғылып өнердің де түйдік атын. Қабырғалы қазақтың басын қосқан, үш бидің саясаты сұңғылатын. Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би, алталаш ұмытпайды жырғы батын. Үш жүздің ынтымағы бұзылмайды, үш бидің үлгі қылса ғибратын. Ай-ай-ай-ай. Кенимех Зарапшан мен құтты жырым, Мұратау тәуелі бай мықты дүрім. Көргенше қошаман бол көрер менім, аяулы тамды менен үш құдығым. Өздеріңмен жүздесіп тарқағандай, ағайын шемен болған ішкі мұңым.
сенің жарқын жүзіңді көрсем деген арманның ауылына жол түсті бүгін. Ағайын пейіліңе мың рахмет, көргеннен ақ танылған мықтылығың. Науаидың елдері жасай берсін, танытып жүрегінің түктілігін. Жасасын ана жеңге қарындастар, арнаған отбасына бүт ғұмырын. Дүниеге танылсын есімдерің, ғаламды дүбірлетіп нық дүбірің. Береке, береке, мерекемен өткізіңдер, жаппар ие Құдайдың құтты күнін. Айбек жезде осы мен сенде аман бол әрқашан, қыранындай айтыстың көгінде ғана қалықтан. Төкпелеп жырды осылай, төкпелеп жырды осылай, барыңды ұсын халыққа, бақытты болып әпкем мен жиендерін осы елдің көбейтуден жалықпай. Қазақтардың қаншама мекеніне айналған, қасиетіңнен айналдым қайранда біздің тәуелбайым. Өзіңдей қайсар халықты іздесем де таппаспын, шарлап жүріп бар елдай. Тәуелбайдың ішінде, тәуелбайдың ішінде асқақтап тұрған тамдым бар. Тарихтан орын алдыңдар елесінде кешегі Шәмші атам айтқан тамаша сөзіменен қалдыңдар. Әуелеп жүр ғой төріңде Өмірзақ жазған ән жырлар. Одан да былай үш құдық, одан да былай үш құдық, жүретін ғажап іс қылып байлыққа толған балы, байлыққа толған дала бұл. Жерінен уранмыз шығып жаратқан осы өлкені, жаратқан ғой күшті ғып. Одан да былай сөркілім, одан да былай сөркілім, бөлігі осы өлкенің өнерпаздардың мекені. Көтерген өнер желкенін азаматтары әрқашан ойлаған елдің ертеңін. Мен туған бала қарағым, мен туған бала қарағым, мекені қанша дананың өзіңді алғаш көргенмін. Құрсағынан шыққанда періште болып ананың, мықтыларды егерде көргім келсе, мықтыларды егерде көргім келсе шынымен, бала қарақтай тектелге келіп көргім қарағым. Сөзімді әрмен жалғадым, сөзімді әрмен жалғадым, сертімнен мен де танбадым. Айналайын ағайын, сен де аман бол осыммен, қатесі болса сөзімнің бұйырмасың айыпқа, келгенше шамамның тоқтамай мен де толғадым. Тоқталайын осыммен, бірінші Алла содан соң қазылардың, қазыларға ендеше тапсырамыз ғой қалғанын. Ұмытпаймыз ешқашан қызылғымның баурайын, арыстан таудың тауларын. Тәуелбайдай тектелде туылған халқым сендердің, жоқ қой мүлде арманың сондай жерде сендермен. Бірге туған ағайын менің де жоқ қой арманым. Айбек Қалиев, Мұхтар Қонарбаев. Біздің екпінімізге микрофон шыдамай жатыр, микрофон. Менің микрофонымды ақында қалып қойып. Енді қадірлі ағайындар, айтыстың келесі жұбын хабарлайық, уақыт тоздырмай. Онда айтыстың келесі жұбы Мұхтар Ниязов, Қызылорда.
Шығайып Сезімхан, Алматы. Екі мүктің айқасын көріңіздер. Айтысты ағыл тегіл ақыл, елгеп көрсе оу. Жыр айтам қалың елді чөлдеткенше, ағайын қиқыл берсең айқасамын алдыңдағы мұқтар мен елгеткенше. Айбек аға мұқтарға белбеу берді басына тақия киіп өзбектерше. Екеуміз белбеу беріп о, отырмайық айқасайық белбеумен белгеткенше. Ағайын қуанышқа ұмтылғасын, неліктен ақын жүрек бұлқынбасын. Текті ел Тәуелбайға келгеннен соң көмейден қалай шіркін жыртумасын. Бармысың аталар мен апаларым, бәріңде нардай биік бір тұлғасың. Әйтеке бабамыздың айтсын да ал енді қызыл тілім қырқылмасын. Біздерге қиқу беріп отсаңдаршы, қолдарың бұл арада бір тынбасын. Суырған қынабынан нар кескендей қызыл тіл алдарың да қылпылдасын. Жырдан сар қазақтарым оу, айқай салып бір жан сал келгендейін бір шуласын. Игәгәгәгәгәгәй айтысқа алып ұшып жұрттар келді, додаға талай ақын сырттан келді. Мен жәңе әсем менен айтысқан бұн, шұғылың әсем қызды ұтқан болды. Бас мұқтар, жас мұқтар мен айтысқанды әкеліп тығырыққа тыққан болды. Ағайын жас балаға қолдау берші, додада талайларды ұтқан келді. Алмадай албыраған оу әсем кетіп, кибиде жүнжім болған мұқтар келді. Игәгәгәгәгәй ау мұқа айтыстағы дұрағасың, әніңнің айтқан сөзін құбаласың. Сын садақтың керейін адырнасын, білсем де оның саған ұнамасын. Қай айтысқа келсең де салып ұрып домбырасыз келетін дуанасың. Сахнаның сыртында ақындардың жеке меншік аспабын сұранасың. Үш алтын домбыраңнан пайда болын, пайда барма қазақтың, алылмасаң қуағашын. Жүрегім бір жақсылық сезеді деп айтысқа көніктіксе қуанасың. Өзің бір құм санайтын қу екенсің, құр қолмен іздеп жүрген сыбағасын. Айтысқа домбырасыз оу келсең дағы, тастамай әкелетін прабасын. Игәгәгәгәгәгәй жүйрікті шатастырма жортақпенен, бірінші ұратығын қорқақ дерем. Домбыра сұрап алсам өздерің қой, бұл аспап бар қазаққа ортақ деген. Тарпаңдар оңайлықпен бас білмейді, жалғыз жүрген жігітті қасқыр жейді. Жоғыңды бір адамнан сұрап алсаң, мұны енді қазақы дәстүр дейді. Қиналғанда не дерін білмей қалды, шығайып та байқаймын сәстім дейді. Жас баланы қолда деп қайта-қайта бағанаға айтқан сөзін тәпсірлейді. Әйтекенің айтысында отырмыз ғой, бұл бала абыройды шаштым дейді. Әйтекелер 10 үшінде баспын деген, ал бұлар 30-ында жаспын дейді. Айқай ақыл. Ай, бастадың әңгімеңді мұрадан бар,
кеп қалды жырдан өрнек құрағандар. Айтысқа домбырасыз келдің дейсің, өлеңсіз де кеп жүр ғой бір адамдар. Сондықтан да бауырым айып етпе, артық болмас кей кезде сұраған дәл. Правасын тастамас ақынсың деп, ол жағына ойың бар, жыралаң бар. Біреудің правасын тексеруге шығайып, сенің қандай праваң бар? Айқай ақыл, ай. Осылай да інілер ұрсам екен, аш жүретін бұлардың құрсақ екен. Праваны кезінде гәй болған Құлмақан ағам сұраса бір сар екен. Ақындардан осылай қыспақ кетті, сағанда бір гайлық штат жетті. Шопырлардың ойнама көз жасы мен, олардың да қарғысы күштақ депті. Кезінде гай таяғын ұстап жүрген Құлекең басқа таяқ ұстап кетті. Айқайақыл, ай. Бізге саған ілесу қайда бүгін? Босқа ұлайын деп тұрсың айға бүгін. Әсем алма сен киви деп отырсың, мына сөзде қаңғыдау сайға бүгін. Киви жанның сырты жүн-жүн болған менен, ішін ашсаң бұлайша жайдарымын. Оны жұрттар жейді ғой ас қортуға, ас қазанның берместен ба майға бүрін. Тілім сәлпәл алмадан ащы рас, әсемнен бірақ елге пайдалымын. Айқай ақыл, ай. Не десең де сөз табар ағаң шырақ, ағаң менен айтысу саған сынақ. Мұхтар мен қайдан шықтым деп отырсың, жақсы сынақ емес бұл, жаман сынақ. Сырты жүн-жүн деп бекер айтық балдың, табаныңның бір жоқ табансызақ. Байқамаса осылай абыройға адамдар түсіреді жамансыз ат. Сырты жүн-жүн кевейді артық айтқан кезде, ар жағынан шошайып банан шығады. Мен өзім қандаймын деп ойлау керек, біреуге сөз айтқанда адам сынап. Айқай ақыл, ай. Мына сөзің бір-біріне жуық шыққан, шаңыраққа қадалып уық шыққан. Бағана түрің түнгі суда еді, әсеммен шыққан кезде суып шыққан. Үлкендерді қадірлеу керек еді, оларда айтысқа бел буып шыққан. Шығайып бауырыма қол соғайық, сахнаға шыққан сайын қылық шыққан. Алматының бөрісі осы бала, кәрісің деп әсемді қуып шыққан. Айқай ақыл, ай. Оу, ақын болдық ел қамын ойлай жүріп, аталар айтқан сөзге бойлай жүріп. Бір болып сен жаңа әсем қыз тойлай жүріп, сені де сахнадан оу қуып шығам. Ағатай бөрі қуған қойдай қылып игәгәгәгәгәй. Ау мұха кәлләңізді шайқайым ба, сізденді біраз сынап байқайым ба. Жасын деп айттың дейсің ел алдында, болама осыншама қайқаюға. Жасын деп айтпағанда ағатай ау ел алдында кәрімін деп айтайын ба. Отыр ғой Құлмақандай бай оғлан, құтылған талай-талай зай оғынан. Ағамыз таяқ ұстап қалған екен, ауру кеп қалды екен қаяғынан. Ақындардың тілегі қабыл болып, ағамыз құтылса екен таяғынан. Құлаға оған бола уайымдама, қазақта жақсы сөз бар баяғыдан.
себебі құлағамыз оу тек тадам ғой, арғымақ ақсайды ғой аяғына негәгәгәгәгәй. Қорғаны бола білген қарашылдың, әйтеке би біреді дарашыңның. Кей кезде көп төрелер тайран салып, қазағымның басыпты даласын мұң. Әлі деген төренің тентек ұлы тырнайды қалың елдің жарасын мұң. Бір кедейдің ақын қызын өлтіріпті, қанағат қылған өзін қарасудың. Төреге барат сонда кедей кепшік жетегінде ызамен барашудың. Маңайына жолатпай сонда төре мәні жоқ деп қуыпты таласудың. Кедейдің құнын сұрап сонда итеке депті ғой қарашаға жанашырмын. Төрені тезге салып тез арада жазасын берген екен қара сұрдың. Әйтекедей әділ би болмағанда төренің жазалайды баласын кім. Темірдей темір тәртіп орнатқан темір қазық еді ғой алашымның игәгәгәгәгәй. Барлығын біліп туған мыстандайсың, қулық бенен айладан тыс қалмайсың. Ұшқаның рас бүгін шығайып жан, бірақ сен бір қанатпен ұшқандайсың. Өмірде жүрген кезде дос сияқты, сахнаға шыққанда дұшпандайсың. Елге мен кәрімін бе деп айтам ба деп өзіңді кекетуден тыс қалмайсың. Әйтекенің ерлігін айттың жаңа, біліп туған дегенде іштен қайсың. Әйтекенің өмірін үлгі қылып, өнегесін негенді ұстанбайсың, айқай ақыл, ай. Үлгі алшы осынау бабатаңнан, аққан суды ішкендей алатаудан. Мен неге кәрімін деп айтамын деп, жем-жегін кеп отырма алақаннан. Ер жігіт он үшінде баспын дейді, жүк сұрап артат сосын наратаннан. Қазақтың шалақыны білесің ғой, сенен де жас кезінде шалатанған, айқай ақыл, ай. Бауырым удан ашшы неге тілің, тұқылы секілді екен темекінің. Қойдай қылып сені де қуамын деп, білмеймін кім еді сонда сенетінің. Мені қусаң орныма сен келесің, ұмытпа сосын біреу тебетінін. Үлкендерді қадірлеп жүру керек, өзіңнің де сол құрмет көретінің. Ұмытпашы өгізге туған күннің, көп ұзамай бұзауға келетінін, айқай ақыл, ай. Ау науайға келгеннен соң сайран құрып, жатырсыңдар заманға сай жаңғырып. Ағатай үлкендерді құрметтеймін, осындай додаларда байлам қылып. Тау еді бай қонақжай қалық екен, мейманына беретін айран күліп. Теріңнің асты далтын, үсті далтын, байлықты алып жатырсың жайғам қылып. Қырынан қырық түрлі жүзім алып, тонналап бидай алған ойдан қырып. Еңбеккер қал еңбекқор халық екен, ерте тұрып құмдыда құлпыртатын жайлау қылып. Маңдайдан тамған термен тастың өзін, бақшаға жіберетін айналдырып ай. Оу!
бірі болмай ұрының, ақын болдың жыры мұң. Бақшасында өнердің, өлеңнің таттың шырынын, сұлудың құштың талайын, білектей қылған бұрымын. Аяқтайын сөзімді, қылықты болсын қызылым, білекті бол, білекті болсын бір ұлым, жүректі болсын бір ұлым. Жағаңнан алып жамандар, аяқтан тартып надандар, жыртылмасын жұрының. Жыртылмасын жұрының, ұзын болсын жұрымың, ұзақ болсын ғұмырың. Жұмыр жердің бетінде қалмаса атың құрыдың, аяқтың ғана әзіға баяқталмасын ғұмырың айы. Әрине шырын айттың, шекері айттың, жақсы айттың бұл сөзіңді, жетелі айттың. Төкпе қылып адамға бата беріп, інілік парызыңды өтеп айттың. Сөз соңында батаңды берер болсаң, сөз басында жаспын деп бекер айттың. Ай хай ах ау. Мен несін үлкендікті бұлдатпаған, жігіт біз ғой жастығын ұрлатпаған. Науайға жүлдесін келді ғой деп, жігіттер сөз айтады сырғақ табан. Бұл жақтағы базарлар арзан дейді, дейді сосын көп қылып пұлдап барам. Базары ақшасында шаруам жоқ, мен өз бабаларымнан үлгіп қалам. Айтыспенен той емес ағайындар, науайы күнде шақырса күнде аттанам. Ташкеннің базар арзан болған менен, базар жырау жатқан жер қымбат маған. Айхай ақыл. Мәз болсын науайдың залы күліп, финалға шыққандардың бәрі жігіт. Сен неге бата бердің деп айтасың, айтысқа келген кезде салы бұрып. Бегарыс ақын айтқан бір сөз бар еді, сон айтам елдің қалсын бәрі күліп. Жастардан да шығады кәделі сөз, жас малда да болады кәрі жілік. Айқай ақау. Ай, халыққа ұнас екен менің ісім, келдім ғой сіздерді бір көру үшін. Бағана екі мұхтар осы арада айқасып жатыр еді көлік үшін. Қарашаның батасын алсам болды, адамның құртпаңдаршын нервісін. Мұхтарлар келіп тұрса көлік үшін, ал біз келдік халықтың көңілі үшін. Айқай ақау. Өтірік айтпас ең болмаса көңіл үшін. Сенің де шарықта дау пері құсың, пері құсың. Адамдардың ақылы сарқылғанда жеңіс побелестейді жеңілісің. Халық үшін келеміз енді әрине, рухани қазына беру үшін. Көңілді қалдырмайық лас күйіне, дайындығым айтысқа тас түйінде. Көзіңе шел бітейін деген екен, ұқсайтығын қапқалың әшкейіне. Мен жаңа бабаларды атап айттым, ризамын дәл осындай жас күйіме. Бір тиын түспесе де кәсбиіме, қызметім бұл қазақтың бас биіне. Айқай ақыл. Айтысқа ниетіңді тазалап бар, таза болсаң дүние ғажап ақ дәл. Қағазда кімнің аты тұр демеңдер, ешкім мені тұрған жоқ мазалап дәл. Бұл жерде ел мұраттай ағам отыр, ел дойласа қамқорлығы ғажап ақ дәл.
Жаңабай ағамыздың арқасында жаңарып жатыр қанша мазараттар. Тимурдай ағамызда мың жасасын. Осылар мықты болса озадаттар. Ордабек ағам болса қол көтерсін. Мұхтарда әрі қарай қазадақ бар. Ербол мен бауыржандар мың жасасын. Лауласын жүректегі ғажап оттар. Осылар бабасына астындағы атын түсіп беретін азаматтар. Айқай ақыл. Ау мұха біраз жерге чабасың ау. Болмасын сақынада баласын ау. Демеушінің біразын тізіп айттың. Ағатай талай жерге барасың ау. Осыған қарағанда Мұхтар аға айтыстың бас жүлдесін аласың ау, аласың ау, айқай ақау. Барлығың мені күндеп қара сөз етерсің, әрине ән етерсің. Осы сол мәшинені мініп алып қуып жүріп басатын бал екенсің. Мені Құдай жаратқан төзімді қып, айтқан дұрыс әр ақын сөзім біліп, Қызылжарда былтырғы финалыңда ешкім білмеген қадырыңды өзім біліп, бір көлікті Кобальтті мінгізген біз, сезім қанға ерекше сезім бұрып, Қостанайда мінгіздік бір мәшине, қазақтың бар даласын кезіп жүріп, қаншама жүлдеңе мен тілекші боп, жүрген жоқпен ағасын ағалық сезіндіріп, енді келіп ап Науаиға, отырсың қатқылданбай сөзің жібіп, жақсылықты білмейтін жан екенсің, сүт ішетін мысықтай көзің жұмып, айқай ақыл. Қара терге көмесің сауырыңды, көргенде Науаидай ауылыңды, көлікпенен басамын деп айтама, жастарға көрсетсеңші тәуір үлгі. Қаласаң ала берші сол гүл сол көлікті, ел алдында төге бер жауыныңды. Ағатай өтінемін темір үшін, өлтіріп нағыласың бауырыңды, айқай ақау. Шығайып Науаидың қонағы ғой, сенің қонақ болғаның зор абырой. Сен негізі бала десе бал екенсің, бір жағы көріп тұрсың он абырой. Бекер сенен үлкенді күтіппін мен, кей кезде үміт күлің солады ғой. Қалжыңды шынайы ғып қабылдама, кей адамдар көңілге алады ғой. Балаларды кей кезде тәрбиелеп, өлтірмей басуға да болады ғой, айқай ақы. Ал мұн жақтан түсе алмайсың, түсі бар жақтан. Ал енді қалай болды енді? Енді бір 5 минут ақылдасу солай қой. 5 минут ақылдасу жаңа, Ербол жаңа бір терім айтам деген жігіттер бар еді қой, қыздар. Енді айта берсін, 5 минут ақылдасамыз, сонан кейін жалғастырамыз. Бар ма ондай? Жоқ па? Жақсы онда.
Махамбеттің термесін қабыл алыңыздар. Атайдың барында ау екіде тарланып үрейдім, қай қазақтан кемедім, бір қазақпен теңедім. Өздеріңдей хандардың айқарына жуан бидердің, атандай дауысына қартып, лауазым көкке шақыртып, басын кессем деп едім. Еділдің бойы енді оғай ау ел қондырсам деп едім, жағдай жатқан сөйлелге мал тұрсам деп едім. Еңсесі бек ақ ордаң ау еріксіз кірсем деп едім, керенесін қиратып, отын етсем деп едім, туырлығын кескілеп, тоқым етсем деп едім. Тақты отырған хандардың ай, төреде отырған ханшасына қатын етсем деп едім, айдай-дай-ау, дай-дай-ау, дай-дай-ау. Дұшпанға қызылды сырлау жебедім, жақсыларға ебедім, жамандарға көбедім. Ерегескен дұшпанның егде талай болғандау, азыққа етін жебедім. Хан баласау ақ сүйек, абай әке сұлтан сен болсаң, сендей нарқоспақтың баласың, аймаған оңаша жерде жолықсаң. Қайраңнан алған шабақтай қабір соғып ас етсем, тамағыма қылқаның кетер емес едім, айдай-дай-ау, дай-дай-ау, дай-дай-ау. Ақтан Керейдің термесі «Жайық» деген жанды су тыңдаңыздар. Базары күнде ду, мен сүргіннің сойымын, алқалы жерде шапқандай, ойпаң жерде сортақ бар, жабдан туған қорқақ бар. Сөйде десең жыршыңыз, алдарында жортақтар, ақ қағазға ат берген, сөйлесін деп жақ берген. Жүрелер келіп қалды, құрметті қалайық, тағы уақыт болғанда айтармын, уақытты кедірмейін. Берік Жүсіпов біздің ұстазымыз консерваторияда сабақ берген. Көп рахмет. Ажар ханымға көп рахмет. Ортасында шығып сіздерге. Мына микрофонды қойып беріңіз, жігіттер. Енді қадірлі ағайындар, қазылар алқасы тоқтатар шешімін айтты. Өздеріңіздің көз алдарыңызда айтып өтіп жатыр. Сондықтан бұл жерде ешқандай бөле жору болған жоқ. Екі ақынды супер финал дейміз, ақтық сынға шығарды. Ақтық мәреге. Соған шыққан екі ақынымызға хабарлайық. Екеуі де Қазақстанның атақты ақындары, ол Айбек Қалиев және Мұхтар Ниязов. Финал, супер финал. Қыздар, мына көмбеге тақап қалғанда жүйрікке керек көтерме деп, Болат Бабатайұлы жырлағандай көмбеге тақап қалды, көтермелеп отырайық қалеке. Ал қошемет, ақындар ақ жол. Ақылас келіп жатыр елден бөлек, айтыс бөлек, даптайын термең бөлек. Серікзат ағам айтыс күрестейді, Ахмет айтса қалайша сенбеу керек. Өмірдің өзі күрес демеуші мед, күресу керек сол үшін өлмеу керек. Бірақ мен бұл финалда күреспеймін, бірақ басқа есіктен енбеу керек. Айбекті яған менен күресерем, күресудің өзіне белбеу керек, айқай ақыл. Дария тасығандай бетін жіреп,
терең ойдан бірдеңе өтуші мед. Сегіз ақын қайда кетті демеңіздер, екеумізді шығарды отыршы деп. Аламанға қанша ат қосылған мен, бәрі бірдей мәреге жетуші мед. Көмбеге тақағанда қолдау бір берсең, жүйріктерің жарқылдап кетуші мед. Өмірге екі келмес әйтекенің айтысына жаңа шықтым екінші рет. Ергезек үшке дейін тағы шықтым, өз өзіме айттым да бекінші деп. Жүрегім аузыма сыймай отыр, халықтан бір қошемет өтінші деп. Бидің ұлы болсақ та ел қолдамаса, бишара боп қаламыз жетімсіреп айқай ақыл. Маңдайдан сыпырғандай күмістерді алақанға дәл бүгін уыс толды. Нешінші айналым болса да шабамыз ғой, демеңіздер артышын қуыс болды. Бір үстелге мінекей гүл әкелді, кім түгендейді ағайым бір үстелді. Менің жүрген жеріме шөп шығады, мінекей көрдіңдер ғой ырыс келді. Түске дейін қарнашатын айтыс болған жоқ қой, бірақ тамақ ішіп алған дұрыс болды. Бұл тойдың көрдік біраз шапағатын, ерлердің айту керек атабатын. Түске дейін алдыңнан бір өтіп ет, ойлары бірдей он қатар ақын. Одан кейін тамаққа апарды да, санға емес мән берді сапаға атым. Мың алғыс ұйымдастырушы жігіттерге, мың алғыс деп айтамын атаң атым. Айтысты бірінші рет көріп тұрмын, көрерменді тамаққа апаратын айқай ақыл. Бұл да болса көңілдің қошы болар, жақсы адамдар халықтың досы болар. Бабаларым айтатын сол баяғы, елге қызмет дегенің осы болар. Түскі астың болды екен дәмі қалай, салтанаттың болып келген мәні орай. Олай болса біз енді айтысайық жетім қозы секілді маңырамай. Ағайында әрине қолдау берер, күліп отыра алмайсың жадырамай. Түске дейін тойып келген бұл халықтың жүрегін біз тойдырайық әрі қарай айқай ақыл. Мұхтардың әр сөзіне сенбеу керек, бәленің бұл да бірі ермеу керек. Шешетігін қалмады ештеңемде, бұларға ендештеңе бермеу керек. Қол соғып қошеметтеп отырыңдар, ағайын ақындарға кернеу керек. Айбектей ағамменен күресуге, дедің бе жаңа Мұхтар белбеу керек. Сенімен белбеусіз ақ күресемін, үйткені қолдан намыс бермеу керек. Бұл жаққа мені неге шақырды екен, келген соң қайта айналып ақыр кетем. Мені мұнда алдырған әйдекедей, би бабамнан қап кеткен нақыл мекен. Беріп кеттім барымды да нарымды да, алғаным тақия мен бақыр мекен. Жездесін шешіндіргіш балдыздардан, гүл берген кішкентай балдыз ақыл деген. Ей.
қошеметін білдірсе айналып пен. Орынды сөз сөйлейін сайла деп пен. Мұхтар деген балаңыз жаңа ғана жаяумын көлік алам деп сайрап өткен. Көлікке шығайыпта да дәме болды, көздері кілтті көріп жайнап өткен. Көліктен үмітсіздер финалдамыз, қанағат пен белді бекем байлап өткен. София бекеміз ақ қалыппыз ғой, көлікті сұрағыштар қайда кеткен. Шығайыпты қайтардым өліпті алып, сөзінің бет жағынан көбікті алып. Ол бауырым бүлдірді арт жағынан, әпідем абыройды төгіп қалып. Көлікті сұрағандар қайда кеткен деген сөзің ауыртпасын еріп танып. Көлікті сұрағандар кеткен шығар, Тәшкенге қарай жүретін көлікті ау бай. Қалаймын ау сөзіме бес демейсің, барлығы да айеке есте дейсің. Әйтеуір балдыздарды көрген сайын ойлап әсем сөзді кестелейсің. Еркек демей, қыз демей шешінесің. Қалғанын көрсетемін кешке дейсің. Еркегін не бергенде, еркегін не белбеуді шешкен кезде, апасын көрген кезде не істемейсің. Ай-қай-қай-қай-қай. Қайтсаң да ризамын жүлдеңді алып, біздерге көрсеттіңіз бірден бағыт. Жаңағы жас баланы ақылды деп мақтап-мақтап кеттіңіз, кіргенде анық. Енді ана талғаттарға жоламаңыз, одан аулақ ұстаңыз, іргенде анық. Ауылға қайтып жүресің масқара боп, абыройдың барлығын күлмен жауып. Айқай ақыл. Қатар болса соярым қатарымды, мен де өз құрметтеймін апанымды. Күйеуімді інілер шешіндірт деп, үйде боп отқан шығар апамыңды. Өмірге тыр жалаңаш келгендей боп, науайға сәтсіз қылма сафарыңды. Ескі тақияны кетіпті пиғат етіп, қорқыта дендай бекті ятағымды. Мен Талғатқа сенбе деп басында айтқам, көрдіңіз бе соңында қафа қылды. Солардың қателігін өзім жендеп, үстімдегі берейін шапанымды. Айқай ақы. Апаңды Аллам өзі тауып берген, мен осы бәлекеттен қауіптенгем. Бергеніңіз сондағы шолақ шапан, секілді сөз сөйледің сауыт берген. Абыройды гүлмен жауып қайтпа дейсің, күнім жоқ менің олай ауып көрген. Өзіңдей балдыздардан арнайы айналайын, қиын шақта абыройымды жауып берген. Мұхтаржан ел біледі атағыңды, өзіңге үйімдегі апағынды.
әнелерің алды деп шешіндіріп, барған соң салмаймын бас шатағымды. Ескі тақия кигіздеп талғатыным, оның да абыройы қопарылды. Өзіңде талғат жаннан асып түстің, пиқай деді біраз мерсіз шапаның дауа. Артымда қалған менің қайызым бар, өзіңдей балдыздарда пайызым бар. Мұқтаржан, сендер алсаң ештен кетпейді, апаңыз ұрыспайды жайызыңдар. Ағайын, осы жерден тоқталайын, айтысқа қанған шығар айызыңдар. Үйткені автокөліктен үмідім жоқ, кететін уақыт болды пойызым бар. Бар еді ортамызда өз арасыр, ар жағы мықты болса тозамасыл. Пойызыңыз негізі түнгі 12-де, шертпеңіз арақ пенен бозағасыр. Мына тақияны кигелі бір түрлі боп, ұмтылып тұрсыз кілең жазағасыл. Айекемді танымай отырмын мен, жайнап жүрген жігіт бар базарасыл. Аяқ асты бопты ғой, алтыдағы 12-дегі пойызға алтта баратын қожан асыр. Айқай, ахау, ай. Аға деген інінің қамалы ғой, алдында жайнап тұрған жанары ғой. Мен қайта бердім аға өзіңізге, басқалар шешіндіріп алады ғой. Үстінен бір сабақ жіп бермейтұғын, бұл заман талғаттардың заманы ғой. Без размерный шапанды бердіңіз деп, маған қарап көзіңіз жанады ғой. Төрт бұрышы тұратын төрт жағында тақияның да кеп тұрғаны шамалы ғой. Айқай, ай. Ағамның өрмелесін тасы қызға, таусуындай айеке тасыңыз да ешқашанда сыртыңнан оқ атпайды. Мұхтар інің әрі асыл досыңыз да алған берген өмірде түк болмайды, егер де көшер болсақ расымызға. Иығымда бердім мен бар шапанды, Жамбылдың да жасынан асыңыз да балдыздардың бергені бақ боп қонып, сондай әрине тасыңыз да тақия бақ боп қонып басыңызға, шапан мен апам жүрсін қасыңызда. Айқай, ай. Ағаңда өзіңменен санасады, көңілі сен дегенде тавасады. Он екідегі пойызға ерте шықпас егер, балдыза ванқау жезден адасады. Жезденді қожан асыры деп атадың, онсызда атағымыз әр асады. Ал менің алдар көзі бұл балдызым, бастағы тақияма таласады. Осы бір тақияны саған берем, менен көрі өзіңе жарасады.
Айдалаға кетпейік соқыр малдай, түзу жүрейікші жолда шопырлардай. Алыс беріс көбейіп бара жатыр, құдалықта кит киіп отырғандай. Айбек деген ардақты көкешім ғой, біздерге деп жүретін бөпесің ғой. Вокзалға 6 сағат бұрын барсаң, өз өзіңе қызмет етесің ғой. Әр қарай толғайын деп отырсың, мініп алып пойыздың көпесін дой. 6 сағат бұрын шықсаң алай еке, қайнап тұрған ақынсың шекесін дой. Вокзалға тоқтап қалып не қыласың, шамасы әр қарай өтесің ғой. Жайменен жайменен жүре берсең, 6 сағатта Ташкенге жетесің ғой. Айхай ақау, айын. Үлкендердің сақтайық басын аман, жүздерінен ақ шуақ шашыраған. Аға қылып арасында жезде қылып, айекеңмен айтысқанын ай досымаған. Осылайша айтыстың финалында жадыратып, жайнатып қасыма алам. Қалжың айтсам ағасы айып етпе, жақсы адамсыз көп нәрсеге жасымаған. Ташкентке жеткені бұлай тұрсын, арманына жетсекен асыл ағам. Айқай ақау, ай. Болды ма? Ал қошемет ағайындар, мына біздің қазақтың екі әйгілі ақынының маңдайында төбесіне қонақтағанына өзбектің тақиясын дарман жоқ екен. Тақияларың құтты болсын. Ал енді қазыларға сәл үзіліс береміз, е, ақылдаса беріңіздер, біз басқа марапаттарымыз тапсыра береміз. Сахнаның төріне Ербол бауырымды шақырайық. Осы жерде келген ағайынға беретін марапаттар бар екен, соны біз тапсыра берейік. Қазылар ақылдасып жүлдені анықтай беріңіздер. Ойға қызмет жасаған біздің бауырларымызға, әпкелерімізге бір кішігірім алғыс хаттарымыз бар, соны тапсырып алайық осы момент пайдаланып. Айтеке би Байбегінің 380 жылдық мерейтойына ұлтжандылық танытып, қаржылай көмек көрсетіп, демеушілік жасаған үшін Сағадат Қайратұлы марапатталады. Мына жерде енді қызмет жасаған біраз бауырларымыз бар. Айтеке би Байбегінің 380 жылдық мерейтойының ұйымдастыру жұмысына белсенді қатысып, осы шараның басы қасында жан ашып жүрген Усманова Ажар апайымыз бар, апкеміз. Келіңіз Ажар. Рахмет сізге, мынау иығыңызға шапан дейді ғой қазір. Көкірікше дейміз. Мынау, иә, кигіз бер. Кигіз. Мынау сізге мына келі Тараз өңірінен әулеттер жерінен келген бір сувенир, міне, қасиетті домбырамыз. Ал Қазақ орталық мәдениетіне қоямыз. Рахмет, үлкен рахмет. Ал өстіп елге қызмет жасап жүрсіз, рахмет сізге. Осында дипломмен Мұратбай Насырұлы. Бар ма Мұратбай Насырұлы? Ербол Смайлұлы. Келіңіз. Сейітжан Жанахметұлы бар ма? Осы жаңадан мәдени орталықтың төрағасы болады облыстық. Сейітжан. Рахмет. Осы қорды бірнеше, осы қазақ мәдени орталығын бірнеше жылдар бойы басқарып жатқан мынау Төрехан Қанатұлы ағамызда шақырай ортаға мен рахметімізді айтып алғыс хатымыз бар еді.
Мұратпен Асырлы. Міне, рахмет. Гүлдана Төрехан қызы. Ерлан Алықұлы. Әзімбек Асанұлы, келе беріңіздер. Шалқар Айбекұлы. Мұна енді таразыда берілетін Жаңабай Айдарұлы ағамыз отырып жүрді. Осы кісіге елдің өзіне марапат. Келіңіз, алып кетіңіз, марапатыңыз. Келіңіз. Мұна осы. Бұл кісі қаржылай демелік жасап, міне. Сізге рахмет, аға. Гүлдана мен. Шалқар бар ма? Осы жерде тағы мынау кешеден бері осы біраз мынау осы жерде тәлім марказының доценті Жұрайба Пердегүл әпкеміз шақырсақ, ол кісіге де арнайы сыйлығымыз бар еді. Одан кейін Сүлетова Гүлжауһар Зарапшан қаласы қазақ мәдени орталығының төрайымы, келіңіз алыңыз орнына. Одан кейін Досжанова Венера осы Науаи қаласынан, келіңіз сіз де. Кішігірім марапатымыз бар сізге. Сізге рахмет. Гүлжауһар, мына сізге. Осы жерде осы туризм бастығы Дүлшот деген бауырымыз отыр. Дүлшот. Ортаға келіп кетсеңіз, жаңа қайда. Я қамшыға да футларымен. Аты келесі жылы болады, но пока қамшын. Футлар болады, қазір береміз, алып кет. Болды, рахмет барлықтарға. Келгендеріңізге, қатысқандарыңызға, енді рахмет айтамыз. Мына сізге. Құтты болсын. Мінекей, тойдың болғанынан болады қызық дейді. Айтыс болады деп неше күн дүбірледіңіздер. Сол айтыс аққан селдей, соққан желдей, күркіреген күндей боп өте шықты. Енді соның қортын сөзін сөйлеу үшін қазылар алқасының төрағасы Даңғайыр Жырша Жырау ғалым фольклорист Берік Жүсіпті ортаға шақырайық. Ардақты ағайын, мынау бүгін 2-3 күннен бермен қарап мына қасиетті топырақта өтіп жатқан дүбірлі жиын өзінің мәресіне жетті. Қазақ деген қаймана жұрт, тарихы тым терең, осы далада біздің бабаларымыздың талайының айтқан дәмді сөзі ізі қалды, жасаған игі әрекеті қалды. Бүгін 21-ші ғасырдың табалдырығында тұрып, осы топырақта Қазақстан мен Өзбекстан жұртының бірлігіндей әдемі жиын өткізіп жатсыздар. Осы татулықты, осы ымырашылдықты, осы елдікті ұрпақтарымызға, тұқым жұрақатымызға мәңгі жығысты қылсын ағайын. Ал енді бұл айтыс деген ежелден келе жатқан қазақтың қанында бар қас өнердің бірі. Бүгін ортамызға сонау Қарақалпақстаннан бауырымыз келді. Бұл кешегі қобызы мен жыр айтқан ер едігені таңды таңға жырлаған сол топырақта шыққан талай жырау бақшылардың ізін көрген солардың табиғаты бойына сіңісті болған сөз ұстаған азамат көрініп тұр. Бірақ сахнада айтыскерлік өнер ол бір бөлек. Анау Қырғызда пәленбай миллион жолдық Манасты жырлайтын үлгі бар, сол үлгіні жалғастырған манасшылар бар, және шап-башап ортаға шығып сол манастың мақамымен айтысқа түсетін ағиықтар бар. Қырғыздан келген бауырымыз оның да әдемі сипатын көрсетті, бірақ сахнада жалпы
тап бергенде тайозар деген бір мәселе бар ғой. Тап бергенде сөздің бәрі тәуір болғанмен, оның ізі жылқының кәдімгі ізіндей шұбай бастаған уақытта өзі ақындықтың деңгейі көрініп қала береді. Дәл сол сияқты Тараздың қасиетті топырағынан қарындасымыз келді. Осы жиынға үлес қосқан азаматтардың дені сол Тараздан шықты. Көбі келді, көбісі келе алмай қалды. Барлығына Алланың рахматы болсын. Ал енді қарындасымыздың талабы тай жегендей. Бірақ ұлы дүбірге келген уақытта ол да өзінің шамасымен шашасындағы шаңмен белгілі болып қалды. Енді ақтық сайысқа шыққан ақындардың жағдайын көрдіңіздер. Мына Ташкеннен келген бауырымыз, оның да осы жерде әдемі айтыс жасаған үлгісін көрдіңіздер. Ал енді осы топырақтан шығып, мына жерде қолдарыңызды соқтырып, қандарыңызды осы 62 тамырдан шаптырып, дүбірге бөлеген Мұхтаржанның, кіші Мұхтарды айтып отырмын, оның да өресін көрдіңіздер. Бірақ ағаларымен қоян көлтік ортаға түсіп кеткен уақытта белі мықты бүкішаттар атқып ортадан шығып кетті. Оның барлығы сіздердің ықыластарыңызбен көрініп отыр. Сондықтан сөзге келгенде халықты алдай алмайсың. Соның ішінде айтыс деген өнер қанында бар қазақты алдау мүмкін емес. Сол жиынды біз қанша жерден отырып Алтынбек аға бастаған ағаларымыз мына жерде қазылық жасадық дегенмен негізгі қазылықты сіздер жасадыңыздар ағайындар. Сондықтан дүния тұрғанша тұрыңыздар, бар болыңыздар. Осы топырақтағы бүкіл жақсы қасиет бауырларыңыздан, белдеріңізден өрген ұрпаққа жұғысты болсын. Дүбірлі тойдың себебімен алыстан жақыннан келген бауырлардың зияраты қабыл болсын дейік. Мынау топырақта жатқан әулие бабамыздың рухы қолдасын. Жаманшылық болмасын. Қазақтың баласы қай мана жұрт, қай қиырда жүрсе де осындай өмір тіршілікте болсын, ауыз біршілікте болсын, дүния тұрғанша тұрсын. Сөзімнің ілкісінде айттым, көктеп көгеріңіздер. Бір-біріміздің тойымызға келейік, дүбірімізге келейік, жақсылығымызға келейік. Алла тағала мына ақындардың тіліне қыдыр қонған, көкірегіне нұр сіңген, сіздердің алдарыңызда бабалардан келе жатқан мынау ғажап өнерді өлтірмейтін осылар, сондықтан жолдары даңғыл болсын қай уақытта да. Ел аман, жұрт тыныш болсын ағайындар. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Рахмет Берік аға. Ал енді қадірлі қауым, енді жүлде беру рәсіміне көшейік. Жаңа алдарыңызда айтысқан екі жас ақын айтысты бастаған осы өлкенің, осы аймақтың ақындары Думан Төремұратов, Тамды және Есен Батырханов, Үшқұдық осы екі жас ақынға 500 мың сомнан арнайы жүлдені Әулие Әйтеке би қорының директоры Ербол Есенбек тапсырады. Жас ақында бар.
Айдыралы қарындасымызға жаңа бекен мақтап жатқан қалатты қызымыз. Айдыралы қалатты Рамазанова қасса сұрады. Қанасындай жүлде Ташкенттің жүйлігі Талғат Орынбекке тапсырылады. Талғат Орынбекке қазақтың әйгілі айтыс ақыны біздің Ахметжан Өзбек тапсырады. Енді үшінші орын. Енді келесі арнайы жүлден тапсыратын Науаи қаласы қазақ мәдени орталығының төрайымы Усманова Ажар. Ажар ханым, келіңіз. Сахнаға шығыңыз. Бұл арнайы жүлде 17 миллион сум 600 мың теңге ақшалай қазақша қазақстандық ақшамен айтқан кезде сол ақшалай сыйлықты тамаша айтыс көрсеткен біздің талантты ақын қарындасымыз Әсем Ереже қызына тапсырылады. Арнайы жүлде, үшінші орынның жүлдесі негізі тең. Жүлдері үшін шорын тапсыру үшін сахнаға Сейітқұл Әулие Айтеке би. Сағдат Қайратұлы. Сағдат Қайратұлы бауырымыз үшін шорын тапсырады мен. Бүгінгі айтыстың жүлдері үшін шорынын жеңіп алған Алматыдан келген дүлділ ақынымыз Шығайып Сезімхан. Жүрма екінің сұм. Жүрма екі миллион сұм. Жүлдері екінші орын тапсыру үшін сахнаға Әулие Айтеке би, Сейітқұл Әулие қорының төрағасы Ербол Жалғасұлын шақырамыз, қасымызда тұр. Жүлдері екінші орынды жеңіп алған ақынымыз ол біздің Мұхтар Қонарбаев, Науаи. Миллион сум, өзбекше, қазақша 1 миллион теңге. Жүлдері бірінші орын тапсыру үшін Сейітқұл Әулие Айтеке би қорынан Ордабек Бектібайұлы. Ортаға келіңіздер. Бұл айтыстың жүлдері бірінші орын жеңіп алған шапанында белдігінде сыйлап өзі шапансыз белдіксіз қайтып баратқан біздің өзі Әулие Атымтай Жомарт Айбек Қалиев. Қостанай, Орғай. Қарқеті мүнен сум теңгемен 1,5 миллион теңге. Басынан тапсырылған ортаға Жаңабай Айдарын шақырамыз. Біздің Ерна Айдардың әкесі деше өзіміз қатысатын көрген. Бұл басынан тігіметен тақайтылып айтайық. Елмұрат Жайшылықұлы, бүгін отыр бағанағы сырым
Білеке қорының басшысы. Басшылдыны мен айтып көрейін ғой. Басшылды өзіңіз білесіздер ғой барлықтарыңыз енді. Кім деп ойлайсыздар енді? Мұхтар Ниязы бар ине. Мұхтар Ниязыққа. Автопарып, дамылттығын автопарып, 8 миллион тәңге тұрады бағасы. Жиналып, қазағымыз, өзбегіміз айтыстық араласып, сөздеріміз ағайын баршаңызға мың рахмет. Қаншама қамқорлықты сезгеніміз, бөденедей бойымды қолдап қорғап, бөренедей ғып қойған өздеріңіз, әрине ел қолдаса шыңдасасың, ақылын айтып жатса тыңдасасың. Атамыздың айбынын асқақтатқан демеуші ағалар да мың жасасын. Татулықтан ешкім де бас тартпасын, ешкімнің жанарында жас жатпасын. Өзбек қазақ арасы тату болып, тұнығын ешкімге енді ластатпасын. Көп ұлтты Қазақстан жасай берсін, көп ұлтты Өзбекстан асқақтасын. Рахмет. Иә, бүгінгі айтысқа қазылық қылған және қатысқан барлық ақындарға әулие Әйтеке би қорының атынан шапан, солай ғой, иә? Бірінші, иә, Алтынбек ағамыздан бастайық. Алтынбек аға, иә. Беке, келіңіздер, бауке. Иә, артында міне Алтынбек аға, арқасында Әйтеке би 180 жыл деген жазуы бар. Ешкімге сыйлай алмайсыз өзіңізге. Сыйлай, иә. Арна еті кілгені. Я, амұраттағы шапан емес. Баршаңызға. Арна шапан. Енді шапан таратып еді. Алдыға жақындайық сүйлет көрсеміз бәрін. Жақын кеңіздер. Бәріңіз қазылар, ақындар, жақын кеңіздер. Кембаяға келіңіз. Сақынаға шығыңыз. Сүйгенде шапан бар. Ал ардақ тағайындар. Мінекей осы мен әулие Әйтеке би бабамыздың 380 жылдық құрметіне арналған халықаралық айтыстың тамамдалатын уақыт келді. Баршаңызға мінекей бір күн уақыттарыңызды бөліп, қазақтың ұлттық өнерін құрметтеп, атамұра өнерімізді ардақтағандарыңыз үшін Алла разы болсын. Аман есен болыңыздар. Әйтеке бабамыздың келесі тойында баршамыз төрт көзімізді жолығуға нәсіп етсін ағайындар.